Окей, сам понимаешь, вопрос непростой. По АКЕДу мы же проходим. Да не переживай ты. Главные документы подготовьте, а там шефом я сам решу. Галеке, она в садик баламды алмаймыз деп жатыр. Шешіп бересіз ба? Ол жақтың ставкасын білесіз ғой. Аха. Кешке кездесейік. Жақсы. Маке, брата посадили, жена переживает, дети еще маленькие. Сот құдам ғой менің. Ыңғайын табармыз. Мен өз жанымды шешіп бердім. Енді теңгені тездете қойыңдар. Біз әлі де күмәнді адамдар арқылы өз мәселелерімізді шешуге тырысамыз. Біз мұның заңсыз екенін білеміз, бірақ мәселені тездетіп, жеңіл жолмен шешуге деген құлшынысқа алданамыз. Бұған көмектескендерді делдалдар деп айтады. Тек соңғы 3 жылдың ішінде сенгіш қазақстандықтар алаяқтарға шамамен 17 миллиард теңге берген. Мысалы келтірейік. Жалған қызметкер Қызылорда облысының тұрғынына күш органдарына жұмысқа орналасуды ұсынған. Қызметі үшін 500 мың теңге талап еткен. Ол қажетті соманы алғаннан кейін телефонын өшіріп, жоқ болып кетті. Құқық қорғау органдарына қызмет еткіңіз келе ме? Ресми сайтқа кіріңіз. Қызметке қабылдау туралы хабарландыруларды қарап отырыңыз. Заңды түрде жұмысқа тұрыңыз. Өкінішке орай, кәсіпкерлер де осындай құлықтарға тап болады. Алматыда бизнесмен делдалға 500 мың ақш долларын берген. Не үшін берген? Экологиялық заңнаманы бұзған үшін, сот актілері мен әкімшілік хаттамаларға шағымдан үшін. Сонда не болды деп сұрайсыз ба? Ақша да, мәселенің шешімі де жоқ болды. 500 мың доллар көп деп ойлайсыз ба? Міне сізге тағы бір мысал. Делдал мәселені шешу сылтауымен адал кәсіпкерді шенеуніктерге миллион доллар пара беруге итермелеген. Делдал қылмыс орнында ұсталды. Алаяқтар сізден барынша көп ақша алуға тырысып, сонымен қатар псевдомемлекеттік органның атын жамылудан да қорықпайды. Антикор 600-ден астам осындай алаяқтық жағдайларды тіркеген. Барлық мемлекеттік қызметтер қазір цифрлық форматта қол жетімді және әрбір азаматтың оларды тез және заңды түрде алуға мүмкіндігі бар. Заңсыз алаяқтық ертелі кеш қылмыстық іске айналады. Қазірдің өзінде арнайы халыққа қызмет көрсету орталығының 18 көмекші делдалы күдіктілер қатарында. Сондықтан автокөлікті тіркегіңіз келе ме? Заңды түрде жасаңыз. Қылмыстық құдалауға ұшырадыңыз ба? Істі ақшамен жапқыңыз келе ме? Дұрысы, сол ақшаны жақсы адвокатқа жолдаңыз. Қазір ел жаңару мен жаңғыру жолында біз әділ Қазақстанды құрудамыз. Ол жерде жемқорлыққа орын жоқ. Әр азамат өзінен бастау керек. Ойланыңыз. Болашағыңызды алаяқтардың қолына бермеңіз.